Инклюзивті білім беру ісінде Ақмола облысының жетістіктері мол. Өйткені инклюзивті білім беруді дамыту жөніндегі үйлестіру кеңесі еліміз бойынша алғашқы болып осы өңірде өз жұмысын бастады. Оның нәтижесінде оқу орындарының бір-бірімен байланысу жүйесі қалыптасып отыр. Әзірге мұндай кеңес бірде-бір өңірде құрылмаған. Сондықтан оның үлгісін, тәжірибелерін өзге облыстарға тарату қажет дейді конференцияға арнайы шақырылған Ыбырай Алтынсарин атындағы Ұлттық білім академиясының инклюзивті білім беруді дамыту орталығының директоры Светлана Исмағұлова. Хотелось бы отметить вот именно регион Акмолинской области в том, что это очень большое начинание, очень хорошее начинание. Инклюзивті білім берумен қатар балаларды кәсіптік бағдарлау тақырыбына арналған үлкен конференция алғаш рет осы Ақмола облысында өткізіліп отырғаны қуантады. Жалпы бұл бағытта өңірдің жетістіктері мол. Алғаш рет инклюзивті білім беру бойынша үйлестіру кеңесі құрылды. Біз бұл бағытта тығыз ынтымақтастықта жұмыс істеп жатырмыз. Оның нәтижесінде өңірде жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Сондықтан меніңше бұл тәжірибені басқа өңірлерге де тарату қажет. Бұл осы салада туындайтын мәселелерді кешенді қарастырып, түйткілдерді бірлесе шешуге мүмкіндік береді. Бүгінде өңірдің білім беру мекемелерінің 60% инклюзивті білім беру үрдісіне қосылған. Ал ерекше білім беру қажеттілігі бар балалар үшін өңірімізде қазірде 5 арнайы мектеп-интернат бар болса, аудандарда түзету кабинеттері ашылған. Балаларға кәсіптік бағдар беру ісі де жақсы жолға қойылып отыр. Алайда проблемалар да жоқ емес. Біздің колледжде білім беруде ерекше қажеттіліктер бар 39 студент білім алуда. Олар бейнелеу өнері және қолөнер кәсібі бойынша оқытылуда. Біздің тәжірибе алаңдарымыз да бар. Кабинеттерімізде техникалық және технологиялық тұрғыдан жақсы жабдықталған. Біз түлектеріміздің жұмыспен қамтылуына да көп көңіл бөлеміз. Алдағы уақытта олардың жеке іспен айналысуына кеңес берудеміз. Себебі кәсіпкерлікті дамыту қолдау бағытында мемлекет тарапынан қолдау зор. Гранттар беріледі. Ал енді оқыту барысында кездесетін мәселелерге тоқталсақ, бізде сурдо аудармашылар тапшы. Кәсіптік білім беру ұйымдарында сурдо аудармашылар, дефектологтар сияқты мамандардың тапшылығы да бүгінгі күні біртіндеп шешіліп келеді. Яғни мемлекет тарапынан бұл мамандықтарға бөлінетін гранттар саны екі есе артқан. Биылдың өзінде 400 грант бөлінген. Конференцияның негізгі мақсаты педагогтарға әдістемелік және практикалық қолдау көрсету. Мәселелерді өзара бірлесіп шешу болды. Сондықтан секциялық бөлімде педагогтар облыстың арнайы білім беру ұйымдарының инклюзивті тәжірибелерімен танысу мүмкіндігіне ие болды. Бибінұр Амырханқызы, Дархан Сағын, Жахангер Мұхамбетов, Көкше, ақпарат.